шабыт және алтын сақа баспаларында жұмыс жасаймын. Осы уақытқа дейін бірнеше кітаптарға аударма жасадым, бірнеше кітаптарым шықты. Қазіргі таңда біз алтын сақаның YouTube каналымен айналысып жатырмыз. Ол жерде де сценарий жазамын және контент план жасаймын. Біз өзіміздің жазған ертегілерді, өзіміздің жазған әңгімелердің барлығын YouTube каналға салу арқылы балалардың жүрегіне жол тапқымыз келеді. Балалардың әр әрекетін бақылау мәлекені шабыттандыратыны рас. Балаларға қатты қызығатынын және оларға деген сүйіспеншілігінің уақыт өткен сайын артатынын жасырмады. Балалар әлемі басқалардың әлемінен қарағанда өзгеше. Баланың бақытты болуына керегі сіздің махаббатыңыз бен жылы пейіліңіз ғана. Көп уақыт бойы өзімнің шығармамды ешкімге оқытып жүрген оқытпадым. Тіпті ата-анама оқытпаған кездер болды. Бірақ 3-ші курста бізде осы шабыт баспасында жарыс, қаламгерлер жарысы ұйымдастырылды. Сол жарыстан кейін мен өз-өзіме деген сенімділік жинадым ба білмеймін, жазушылыққа кәдімгідей кірісіп кеттім. Бастапқыда сын қабылдау өте қиын болды. Қазірдің өзінде кішкене сәл қиындау, бірақ қабылдауға тұрсам. Неге? Өйткені әр кейіпкерің сенің балаң сияқты болады. Оған сырттан келіп, бұлай өзгерді, ол бұлай деп айтатын болса, біртүрлі жүрегіне қатты тиетін кездер болады. Осы уақытқа дейін жазған кітаптарым, бізде қазір сатылымда тұрғаны, ол «Сүйе біл» кітабы. Бұл кітаптың ішінде менің әңгімем жазылған, көрсетілген, ерлі-зайыптылардың арасындағы қарым-қатынаста қандай болу керектігі туралы айтылған. Одан бөлек «Табысқа талпын» деген кітапты аудардым. Негізі 5 кітапқа аударма жасадым. Соның ішінде біреу осы «Табысқа талпын», және екіншісі ол «Проблема балада ма». Негізі осы кітап менің балаларға деген көзқарасымды өзгертті десем болады. Жазушылық өмірімде бір аса үлкен орын алған дүние ол роман жазып бастауым. Оған менде ұзақ уақыт кетті. 2 айдай не жазам деп ойланып жүрдім. Одан кейін бір жарым ай жазуға жаңағы толық бір жарым ай уақыт кетті. Романым қазір басылуда, бұйыртса ол да шығады.